Сәлеметсіздер ме, құрметті қымбатты Тару әлемнің көрермендері және қонақтары. Бүгін сіздерге айлық жорамал ұсынамын. Сары шаян белгісін шілде айында не күтеді? Арнаға жазылыңыз, пікіріңізді қалдырыңыз, лайк басып отырыңыздар, құрметті көрермендерім. Сонымен болжамымызды бастайық. Сары шаяндарды шілде айы қалай өтеді? Сары шаяндардың шілде айы қалай өтеді? Сары шаяндар қайда асып жатыр? Сары шаяндардың шілде айы қалай өтеді? Қарайық. Колодадан 5 карта шығарамын. Және ол бізде шілденің жағдайлары болады. Және сыйлық ретінде бір карта шығарылады. Сыйлық сары шаяндардың сыйлығы, сары шаяндардың сыйлығы, шілде айының сыйлығы, сары шаяндарға шілде айының сыйлығы, сары шаян белгісіне. Сыйлығы, шілде айының сыйлығы, сары шаян белгісіне. Қарайық. Сонымен болжамымыздайым, бастайық. Шілде айы сары шаян. Шілде айы сіздерде тойлау мен басталады. Сіз өзіңіз бір нәтижеге жетесіз және соны тойлайсыз. Тройка кубков ол бізде бір нәтижеге жетіп, соны тойлауды білдіреді. Бір нәрсе аяқталады, сәтті аяқталады және соны сіз тойлайсыз. Достарыңызбен кездесесіз, жақсы уақыт өткізесіз. Сондай сізде көңіл күйіңіз өте жоғарыңқы болады. Сіздің стихияңыз кубке. Сондықтан өзіңізді жақсы жайлы сезінесіз. Келесі сізге король жезлов түсті. Король жезлов бір ер адам. Жұлдыз белгісі бойынша ол бізде арыстан, мерген немесе тоқты болуы мүмкін. Өте тез жылдам сөйлейтін, тез әрекет жасайтын, жұмысын тиянақты жақсы орындайтын, мінезі бойынша біраз ашушаң келетін сондай бір ер адам. Сіз шілде айында сіз қарым-қатынас болады. Сізде онымен жұмыста болады мүмкін. Немесе сіз өзіңіз сондай қасиет танытасыз, біраз ашушаң боласыз, тез жылдам әрекет жасағыңыз келеді. Келесі сіздерге туз пентакль түсті. Өте жақсы карта. Бізде туз пентакль мүмкіндік, туз бізде начало, единица. Сізге бір үлкен мүмкіндік келеді. Мысалы, сіз бір жақсы жұмыс табасыз, мүмкіндік аласыз. Келеді, сізге ұсыныс келеді, үлкен бір ұсыныс келеді, бір қомақты ақша сізге келуі мүмкін. Ол бізде үлкен материалдық мүмкіндіктерді білдіреді карта. Және сіз шілде айында мысалы пәтер аласыз ба, немесе көлік аласыз. Денсаулығыңыз өте жақсы болады және жұмыста сізді орныңыз көтерілесіз. Келесі сізде старший аркан умеренность түсті. Умеренность, сіз баланс табасыз, өте жақсы карта. Сізде қолдау болады, періштенің қолдауы, сізді жоғарыдан қолдау болады. Сіз, ол бізде 14-ші старший аркан. Сізге баланс табу керек, жұмыста барлығын ақырын баяу жасау керек, барлығы қолыңыздан келеді. Жеке қарым-қатынаста ол гармонияны білдіреді, жаңа қарым-қатынасты және тағы
Осындай жақсы карта сізге түсті. Келесі бізде пятерка жезлов. Пятерка жезлов ол бізде кризисный карта. Пятеркада бізде кризисті білдіреді. Сізге бәсекелестік болады, бәсекелестіктеріңізді жеңу керек, конкуренция болады, жұмыста болсын. Егер жұмыс деп жүрсеңіз, сізге конкурс болады, сол конкурста барлығын жеңіп шығу керек, өзіңіздің сол жұмысқа лайық екеніңізді дәлелдеу керек. Ол күрес, күрес, сол күресте сіз өзіңізді ең күшті, ең лайықты екеніңізді көрсетуіңіз керек. Және жұмыста біраз көп жұмыс болуы мүмкін, көп бір жерлерге бару керек. Осындай күрес болады сізде. Қандай сыйлық күтеді? Сары шаян белгісін шілде айында қарайық бірге. Звезда. Звезда ол бізде старший аркан. Звезда сіздің арманыңыз орындалады, сары шаяндар, шілде айында. Ол бір чудо болады, сіздің арманыңыз орындалады, қалауыңыз қабыл болады, өзіңізді бір жұлдыз сезінесіз осы шілде айында. Осындай сізді шілде айы күтеді. Арнаға жазылыңыз, пікіріңізді қалдырыңыз, лайк басып отырыңыздар, құрметті көрермендер. Келесі видеоға аман сау болыңыздар.